Ал кудайым оңдасын, аруақтар қолдасын. Мына механика математика факультетінің ғимаратында ашылып атқан Алтай Смағұлов атындағы аудитория құтты болсын. Осы ұйымға Шалтай атасының қасиеті, математика ғылымына деген махаббаты, ықыласы соларға жұғысты болып, ертең қазақ математикасының деңгейін дүниежүзілік деңгейге көтеретін болсын. Осы шараны ұйымдастырып атқан азаматтарға Алла Тағала зор денсаулық берсін. Солардың істеген ісі әр уақытта осындай оң болсын, мәртебелері жоғары болсын. Әумин. Міне бүгін механика-математика факультетінің ғимаратында үлкен іс-шара өтіп атыр. Бұл атақты Смағұлов, Шалтай Смағұловтың есім атына арналған аудитория ашылып атыр. Міне біз қазір сол аудиторияның ішінде тұрмыз. Бүгінгі күннің тәртібіне байланысты, бүгінгі күннің қажеттігіне байланысты, мынау студенттер дәріс алатын аудитория өте жақсы жабдықталған. Осы қай жағынан болса да менің Шалтай ағамның өзі арман еді, аудиторияның барлығы компьютермен жабдықталып, әр студентке сол әр арналған компьютер болса екен деп, өзі өмірден өтіп кетсе де артында қалған саналы ұрпақ бірге ұстаған әртістері, інілері осындай үлкен ғалымның арманын орындатып жатыр. Мен осы бүгінгі күнгі осы ғимараттың факультеттің деканы Жакибаев Дәуренге рахмет айтқым келеді. Әрине әр нәрсенің, әр істің түйінін шешетін басшы ғой. Сол басшы есебінде осы университеттің ректоры Ғалымқайыр Мұтанұлына рахмет айтқым келіп отыр. Бүгін тағы бір жаңалық естіп отырмын. Кезінде 1984 жылы Шалтай Смағұлов Новосибирскіден осы жерге высветительная математика деген ғалым математикада жол бар, соны алып келіп еді. Сол кафедра кезінде жабылып қалып еді. Міне бүгін сол кафедра ашылыпты, соған ризашылығымды білдіргім келеді. Енді осы аудиториядан білім алған, осы аудиториядан ілім алған студенттер болашақта осы Шалтай атасының әруағы шипа болып, Шалтай ағасы сияқты математика ғылымын сыйлайтын болсын, құрметтейтін болсын, жақсы көретін болсын, түсіне білетін болсын, ықыласты болсын. Соның арқасында біздің қазақ математикасын дүниежүзілік деңгейге көтерсін деп сондай бір жақсы тілек айтқым келіп тұр. Тағы да осы ұйымға көп рахмет айтқым келіп тұр. Осындай осы аудиториядан күшті-күшті болашақ ғалымдар шықсын деп тілек айтқым келіп тұр. Бүгін енді осындай жақсы шара ұйымдастырылып жатыр. Университеттің басшылары мен туыстары бәрі бірігіп керемет кабинеттер ашылып жатыр. Нарғазы Данаевқа, Шалтайға, Смағұлов. Ал олардың аттары ешқашанда өшпейді деп ойлаймын. Осындай оқушылары бар, осындай қолдайтын университеттің мұғалімдері, университеттің басшылары ешқашанда ұмытылмайтын аттары ешқашанда ұмытылмайды деп ойлаймын.